Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біз сіздермен өте дәмді оймучим деген корей салатын әзірлейтін боламыз. Ол үшін бізге осылай свежий қияр қажет болады. Бір порция әзірлегендіктен 1,5 қиярды ғана қостық. Дәл видеодағыдай турайтын боламыз, және морковты осындай теркіден өткіземіз. Міне енді араластырамыз. Және чеснокты да осылай теркідан өткізіп саламыз, егер сіздерде мынадай құрал болмаса. 2 чеснок жеткілікті. Енді біраз қасық сұйық май құямыз, біраз қасық соевый соус құямыз. Және тұзды және бұрышты саламыз татымына қарай. Көк жуа салсаңыздар да болады, жақсылап араластырамыз. Өте дәмді болып шығады. Асқа, қонаққа ұсынуға өте керемет, сондықтан міндетті түрде істеп көріңіздер. Өте ерекше, танымал корей салаты. Енді осылай ыдысқа саламыз, және де бетін әдемілеп кунжут себетін боламыз. Міндетті түрде істеп көріңіздер. Рецепт ұнаса лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Және достар, біздің магазинге тіркелуді ұмытпаңыздар. Қазіргі уақытта неше түрлі конкурстар ұйымдастырылып жатыр. Бағалары өте тиімді, качестволары керемет, натуральный тканнан тігілген киімдерді алдырамыз. Сондықтан біздің инстаграмға Нурин Уральскке тіркелуді ұмытпаңыздар.